Құртың бар сенің осы, ә? Жейтін құрт па? Бля. Брат, сол алдың күннен бері. Малсың ба? Құршы, ей. Е, брат. Малсың ба? Соңғы шегі ғой. Брат, мынауың істемей қалды ойлашы. Малсың ба, е? Мен несі, заводтан солай шыққан ғой бұл. Қарашы. Малсың ба? Түкірдің ба? Жоқ, бірақ түкірген, қасы түкірген сияқты. Түкірген сияқты болады, е? Мына жазамын, е? Бүйтесің. Сөйтіп алдында балдармен. КамАЗдарда сигнализация деген бола ма екен? Иә да? Аға, кешіріңізші. Аға. Сындырған жоқсың. Едан бір құлақты. Брат, просто екі құлақпен келе жатсаң, арттағы машинаны естімей қаласың, бір құлақпен жүре бересің. Жоғалтып алдың ба? По идее тауып бере аламын, но кеше қолым шығарып аламын ғой, ойлашы кәдімгі. Кайф қой, зато универге бармайсың. Справка береді. Қол ше? Универ ше. Кеше iPhone 6-ым жоғалтып аламын ғой ше. Кайф қой зато. Өзің iPhone 12 Pro Max аламын деп жүрген ғой, соны аласың ғой. Иә, бірақ, иә. Сөйтем онда. Дұрыс болды негізі ол. Дұрыс болды. Әйтсе жүре білән. 3 жыл жүрген қызын тастап кетті, не істеймін? Кайф қой зато. Неге? Тамақ алғанда жалғыз өзің аласың, ақша аз кетеді. Киноға барғанда анандай кішкентай попкорн аласың. Күшті екен ғой, ә? Кайф қой. Аяғым қатып қалды енді. Кайф қой, брат. Не? Пештің астына алып бүйтіп қойып, брат Әбділданың видеоларын көріп жатасың. Иә? Кайф қой. Күнде Каспийден звондап, надоел шығардан, кредитің төле деп. Кайф қой, брат. Әте біреу звондап қал жағдайын біліп. Бізде ол да жоқ қой. Кайф екен ғой, şimdi. Айдос бар ғой, үлкен қыздармен жүреді, бір түрлі. Кайф қой. Не? Бәрін өздері істейді. Тамақ пісіреді, шай пісіреді. Қалай салдың? Жаза салайын. Яғни біреу тоққа түсті ма? О, байғұс, жастай кетті ма? Жазаяшы, лампочканы алып күйіп қалған еді сол. О, амперметр. Физикадан хабары жоқ, айдуа. Соны өзіңе ауыстыра берсең болады ғой. Электрик шәріп. Жата бер, қарындасым. Мен мына свет жағып қойып істей беремін ғой. Ей, күйеуің бар ма? Осы тоққа түссе не болады, аға? Тоққа түссең, өмірің алдыңнан зу өтіп өтеді. Бала кезің бәрі есіңе түседі. Тоқ деген апасы не болды? Мысалға мені ата-анам асырап алған екен. Бәрі көз алдымнан өтті. Мына 104-ті көріп тұрсыз ба? Бір апта болды қосылмаған. Не болды екен бұл? Мына қосылмай тұр. А? Галванометр мына тығып көрдің ба? Қай жерге тығамын? О, мәкәс, мұрныңа тығасың, мұрныңа. Қосылмайды екен, а? Или тоққа тығып көреміз ба ананы? Содан қосылады.